Ақтөбеде кеше кешкілік 9-дан бастап карантин режимі енгізілді. Шаһарда енді еркін жүріп тұруға рұқсат жоқ. Тек азық-түлік пен дәрі-дәрмек алуға ғана үйден шығуға болады. Және жұмыс беруші тараптың берілген анықтамасымен қызметте жүрген азаматтар күнделікті еңбек орнына жете алады. Өңірдегі тілшіміз қазір студиямен тікелей байланыста, аймақта болып жатқан соңғы жаңалықтармен бөлісуге дайын. Мансұр, сөз кезегі өзіңізде. Мансұр. Рахмет, Азамат. Карантин режимі енгізгелі 15 сағаттан асты. Міне, осы уақыт аралығында тәртіп сақшылары көшеде кездескен тұрғындарға ескерту жасап жүр. Әріптестерімізді де бірнеше рет тоқтатып, ерекше тәртіптің орнағандығын айтқан және тиісті анықтаманы тексергеннен кейін жіберіп жатыр. Жалпы қалада автомобиль нөпірінің азайғандығын да байқауға болады, тіпті қоғамдық көліктің өзі сиреп кеткен. Бұл туралы жергілікті билік өкілдері бұған дейін мынадай түсініктеме берген болатын. 280 автобус шығатын еді бұрындары. Екі тасымалдаушы тарапынан. Қазіргі таңда 110 автобусға түсіп қалды. Бұрынғы 8 автобустың орнына 4 автобус қатынайтын болады бір маршрутта. Жолаушылар легі күрт төмендеп кетті. Ақтөбеде кешелі бері ауа райы да күрт құбылып тұр. Біресе күн шықса, бірде ала бұлттанып, қарда ұшқындап өтеді. Түнде сынап бағанасы 0-ден 7 градусқа дейін төмендеді. Бүгін таңертең жапалақтап жауған қар көлік жүргізушілерін әбігерге салып тастады. Ауа райының өзі де тұрғындарға үйде отыруға меңзеп тұрғандай, әрі көпшіліктің негізгі көлігі жолаушылар автобустарда жаңа кестеге көшкен. Күніне 3 мәрте, нақтырақ айтсақ, таңертең, түсте және кешкісін ғана жолаушылар тасымалдайды. Өзге уақытта адамдардың жұмысқа барып қайтуын еңбек ететін мекеме жетекшісі ұйымдастыруы тиіс. Жалпы тұрғындарға аса мұқтаждық болмаса үйден шығуға тыйым салынып отыр, ал 65 жастан асқан адамдар оқшаулау тәртібін тіптен қатаң сақтауы тиіс. Саябақ, сауда, ойын-сауық орталықтары бұған дейін де қызметін тоқтатқан болатын. Тек азық-түлік дүкендерінің өзі есігін таңғы сағат 9-дан кешкі 8-ге дейін ғана ашық болады. Әзірге менде бар ақпарат осы, Азамат. Рахмет, Мансұр. Қадірлі көрермен, бізбен Ақтөбедегі байланысты мән-жайды толығырақ жеткізген әріптесім Мансұр Есқожин болатын.